Жаңаөзенде жалған ақша таратып, оны сақтаумен айналысқан топ ұсталды. 10 мың теңгелік номиналды басып шығарумен айналысқандарды қаржы полициясы құрықтады. Оқиға орнында ұсталған алаяқтардың қолында 700 мың теңге болған. Тіпті олар жалған 50 мың теңгені жергілікті сауда орталықтарында жаратып та үлгерген. Жалған ақшамен сауда жасаған топтың құрамында 3 адам болған. Олардың бірі оңтүстік Қазақстан облысының тумасы, екіншісі Жамбыл облысынан болса, енді бірі Өзбекстан азаматшасы. Айта кететін жайт, былтыр дәл осындай қылмыстық топ Жамбыл облысында құрықталған. Полицейлер келтірген дерек бойынша, бұл банкноттарда да сол қылмыстық топ басып шығарғаны расталып отыр. Бұл азаматтарға қатысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 206 бабы 2 бөлігі, бөлігі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Тергелуде.